Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды облысында әрі қарамен ұсақ малда бруцеллез дерті өршіп тұр. Көлік астынан ажал құша жаздаған жеті жасар қызды құтқарамын деген азамат ауруханадан бірақ шықты. Бұдан бұлай қала тұрғындары бір жапырақ жарнама үшін 40 орта айлық көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейтін болады. Вы нарушаете закон, статья 387. Нарушение благоустройства города. Қарағанды облысында әрі қара мен ұсақ малда бруцеллез дерті өршіп тұр. Жұқпалы індет Сарепті округіне қарасты Қойбас ауылынан анықталып отыр. Тексерілген 121 әрі қараның 19-ы, бұдан басқа 4 адамның де аталған дертке шалдыққан анықталды. Алайда неге екені белгісіз, бұл ақпарат бір ай бойы жасырынып келген. Ал ауру малдар өзгелермен бірге бір жайылымда жүретін көрінеді. Бәрі осы бруцеллезбен ауырған малдар бәрі осы бір айдан астам болды. Осы аламыз деген әлі міне әкеткен жоқ. Қалған малдар жүр білмейді, жұғып бәрі нетіп отыр. Қазір ауру мал өзгелермен бірге қорада қамауда тұр. Бұл жақтың тұрғындарынан түгел қан алынған көрінеді. Оның ішінде Дәрігүл Досжанованың отбасы да бар. Бүкілірі қарасынан айырылудың азақ алдында тұрған көп балалана, жанұясындағы екі баласынан індет белгілері анықталғанына сенелер емес. Бесеумізден де алды, жолдасынан бәрінен. Бірақ та үшеуміз өзімнен, сосын екі баламнан шықты. Ол медицина жағын түсінбейміз ғой енді. Мысалы, бір баламнан, екінші кішкентай қызымнан бір екі істеп алды. Өзімен бір екі істеп шықты. Білмеймін ол, түсінбеймін өзім. Ал ауыл тұрғындары малға бір жылда екі рет жасалатын тексеріс үш жылдан бері жүргізілмегенін айтады. Ашынған топ мал дәрігерлері олардың қорасындағы малдарының ауру екенін біле тұра көмекті уақытында көрсетпеген дейді. Тіпті бүгіннің өзінде таңғы сағат 9-да шақыртқан дәрігерлер 5 сағаттан кейін бірақ келді. Малдың арқасында күндерін көріп отырған тұрғындар сиырлары мен қойларының жаппай бруцеллезге шалдыққанына әлі күнге дейін сенбейді. Бруцеллез болған ауылдың жаппай малдары бұзау тастай бастады, содан білдік. Өзі дәрігерлерге айттық, ол кісілер керек қылмады бір айдай. Өзіміз барып абайды мына тәртіптен бір нелер кепті дәрігерлер. Соны айтқан содан кейін барып тексергенде осындай жағдай болды. Жаңа ветврачтарға уақытылы айттық, жаңағы малымыздың бұзау тастап жатқанын, осындай ауруларын. А олар әні міне деп жүріп, міне мартта ғана келді, мартта кеп қанды бәрін алды, бруцеллез екенін білдік, кетті. Олар міне ертең бір сүгін бәрін қатырамыз, бәрін жаңағында уақытымен аяқтаймыз деп. Қалған малдың результатын айтамыз деген ветврачтар кеп, міне әлі жоқ, түс болды, звандап сұрап жатырмыз қайда қайда, әні шықты, міне шықты дейді, содан не ветврач та жоқ, не әкіміз жоқ, міне жүрміз. Не болғанымызды әлі білмейміз. Екінші повторный адамдардан анализ алып жатыр. Енді ол анализдардан қанша не шығатыны әлі белгісіз. Ал әкім болса ауылға арнайы барып жағдайды қадағалап жатырмыз деп ақталды. Тіпті екінші сараптама қорытындылары шыққан соң ошақтар жойылып орнында залалсыздандыру жұмыстары жүргізілетіне сендірді шенеунік. Сол бойынша қазіргі уақытта жаңағы Қойбас ауылында шектеу жарияланып, ол сол аймақта жаңағы ветеринарлық іс-шаралар атқарылып жатыр. Қазіргі күнге Қойбас ауылындағы барлық ұсақ және ірі қара малдар бруцеллезге тексеріске, қандар тексеріске алынды. Қазір сараптама қорытындысы әлі дайын емес, сол тексеріске жіберілді. Ал мал дәрігері бруцеллезді бақылауға алып отырмыз дейді. 190 ірі қара мал бар, биылғы төлді қосқанда. Бұлардың ішінен 123 аналық бастан алынды, 241 бас аналық ұсақ малдан алынды. Енді теріс бруцеллез індетін көрсеткен малдарды оқшаулап ұстап, бруцеллез деген бұтаңбадарын басып, халыққа хабарлама жүргізіп, қолдарын қойғызу деген сияқты үгіт насихаттар жұмыс жүріліп жатыр. Бруцеллез мальта қызбасы аурумен ауыратын малдың сүтін ішкен кезде адамға жұғу қаупі күшейеді. Сондай ақ дерт терідегі жарақаттар арқылы ағзаға тарайды. Әсіресе үй малдарын ұстайтын адамдарда жиі кездеседі. Сонымен қатар ауру тараған ауамен демалған кезде тыныс жолдары арқылы да денеге түседі. Бруцеллез жүйке жүйесінің, жүрек қан тамыр жүйесінің, зәр шығару жүйесінің және тағы басқа жүйелердің зақымдалуымен жүретін инфекциялық ауру.
Барлығы 121 ірі қаралардың қандары қайтадан алынып, екінші рет зертханаға жіберілді. Егер аталған індет нақтыланатын болса, олардың көздері толығымен жойылатын болады. Ал сараптама қорытындысы шыққанға дейін ауру малдар өзгелермен бірге бір жайылымда жүре бермек. Мейрамгүл Салқынбаева, Беден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал көлік астынан ажал құша жаздаған 7 жасар қызды құтқарамын деген азамат ауруханадан бірақ шықты. Ержүрек атанған Алтынбек Қабылбеков 54-51 әскери бөлімшесінің сарбазы екен. Бүлдіршінің өмірін сақтап қалған 20 жастағы Алтынбек біраз тістерінен айырылып емхананың төсегін торлауда. Қаламыздың 54-51 әскери бөлімшесінің сарбазы Алтынбек 11 наурыз күні кезекшілікте болған. Жаяу жүргіншілер жолында кішкентай қыз ойынға беріліп көлік жолға шыққан байқамаса керек. Қиылыста келе жатқан жеңіл көлік бұрылған кезде Алтынбек жүгіріп, қызды жол жиегіне итеріп үлгереді. Ал сол машинаның жүргізушісі болса, тезегішті басып үлгермей жас сарбазда қағып кетеді. Түрлі жарақаттар мен жәбірленуші ауруханаға жеткізеді. Аяқ қолдары сынған Алтынбектің тіпті 7 жасар қызды құтқару жолында тістері де сыныпты. Бұл аяқ астынан болған оқиға. Кез келген қиналған адамға жәрдемдесу әр ер азаматтың парызы деп білемін. Бұл сарбаздың сөзі. Олай істемеске амалым жоқ болды, дейді жас жігіт. Қыздағын білем жақсы, кішкене тарт қалды, одан ары есіме шығып кеткен неше соққан кішкене 6-7 жасар қызы. Әскери бөлімшесінің командирлері өз кезегінде марапаттауды да ойластырып қойыпты. Әскери қызметкерлердің сөзінше құтқарылған қыздың анасы сол уақытта алғысын білдірсе де бір ретте емханаға келіп аман саулығын сұрамаған көрінеді. Ал дәрігерлер сарбаздың бір ай ішінде сауығып кететінін жеткізді. Бұдан бұлай қала тұрғындары бір жапырақ жарнама үшін 40 орта айлық көрсеткіші көлемінде айыппұл төлейтін болады. Бүгін қала әкімшілігі Қазыбек би атындағы аудан бойынша осы мәселеде рейд өткізді. Оның басты мақсаты шаһарымызды абаттандыру жұмыстарымен қамтамасыз ету. Бұл жолы әкімшіліктегілер полиция қызметкерлерімен бірлесіп аялдаманың бірінде жарнама іліп жатқан азаматты ұстады. Инспектор Деополис Тусынбаев. Вы нарушаете закон, статья 387. Нарушение благоустройства города, а также размещение незаконной рекламы. Үйді жөндеу жиһаз сатамын деген секілді бір жапырақ қағаздағы жарнама енді көрінген жерде ілініп тұрмайтын болады. Жарнамаға қатысты тәртіп қатаң қолға алынған тәрізді. Полиция қызметкерлері заңға бағынбаған әр ұсталған азаматқа 40 орта айлық көрсеткішінде айыппұл салынатынын айтады. Кодекс республики ОСАД об административных правонарушениях, статья 387, нарушение благоустройства города. Край штрафом от 20 до 40 вещественных расчетных показателей. Составили рапорт в данном деле. Передается. Бұндай абаттандыру жұмыстары Октябрь ауданы бойынша да іске асырылады деп жоспарлануда. Бюджетные средства, расклейка объявлений осуществляется, то есть юридическими, физическими лицами, нами, в лице акимата города Караганды. Были поданы исковые заявления, это вот в прошлом году такие предприятия, как вот Древний Рим, некоторые банки тоже производили расклейку объявлений. Коммуналдық шаруашылық және жолаушылар секторы меңгерушісінің міндетін атқарушы азамат Иманбайдың айтуынша, өткен жылдармен салыстырғанда беталды жарнама іліп, қала көркін бұзушы әрекеттер биыл азайған, десе де әр аптада қадағалау жұмыстары азаймайды деп сендіруде. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан халқы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ассамблея аясында «Біз мәңгілік ел боламыз» атты мәңгілік ел идеясын қолдай. Осындай патриоттық акция төл қаламызда да орын алды. Жастар спорт кешенде өткізілген шараға жиналған адамдар санында шек болмады. Мәңгілік ел ұлттық идеясын қолдауға арналған іс-шараға 5000-нан аса адам қатысты. Акцияға жоғары оқу орындары, студенттер мен ірі өнеркәсіп жұмысшылары да белсене атсалысты. Тіпті бұл жиыннан мәжіліс депутаттары да назардан тыс қалған жоқ. Олар да елбасымыздың Қазақстан 2050 стратегиялық жолдауын бір ауыздан қолдайтындықтарын жеткізді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының Қазақстанның болашағына арналған, Қазақстанның өркендеуіне арналған, Қазақстанның дамуына өркениетті мемлекеттер қатарында дүниежүзілік қоғамдастықта өзінің лайықты орнын алуға арналған Қазақстан 2050 стратегиясына қолдау көрсетіп, біздің халқымыз
біздің еліміз жұртымыз мәңгілік ел болады деген идеясына жастардың қуатты қолдауын көрсетуге жиналғандарыңыз үшін сіздерге үлкен табыс тілеп, бақыт тілеймін. Акция барысында жастар тарапынан ұлттық дәстүрді құрметтеу мен отанға деген сүйіспеншілік байқалып тұрды. Тіпті көк туды қолға ұстаған жастарымыз жалауды желбіретуден шаршамады. Бұл жиынға бірнеше құрметті адамдар шақырылған, ұлттық идеяны қолдауға ұйымдастырылып отырған шараға арнайы қонақ болып келгендердің бірі Нұрлан Әлімжан. Ол елбасымыздың рөлін сомдаған актер. Мәңгілік ел акциясына қатысуға ниет білдірген өнерпаз жастарды акцияға қатысуға шақырды. Барлықтарыңызды осы мәңгілік ел атты әдемі бастамаға жақсылап атсалысып, еліміз үшін аянбай тер төгіп, жақсылыққа барлықтарыңызды шақырам. Құрметті жастар, заманымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Тәуелсіз еліміздің әрине осындай желбіреген туы мәңгілік болсын. Мәңгілік еліміз жасасын. Ел болашағы жастар да елбасының салиқалы саясатын қолдайтындықтарын жеткізді. Осындай іс-шаралар келешек ұрпағымыздың саналы түрде патриот болатындығына кепілдік береді. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев те акцияның қарағандылықтар үшін маңыз зор екендігін баса айтты. Осы ұлттық идеясын жүзеге асыру біздің баршамыздың азаматтық міндетіміз. Әсіресе жүрегі жұртым деп соққан біздің қарағандылық жастар үшін бұл міндеттің маңызы тіпті ерекше. Салтанатты шара барлық жастар мен қонақтардың атамекен әнін шырқауымен аяқталды. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Дін мен дәстүр атты діни кітабының тұсауы кесілді. Салтанатты түрде өткен шараға шаһарымыздағы жоғарғы оқу орындарының студенттері жиналып, дін өкілдерімен пікір алмасты. Толығырақ тілші тарқатады. Қазіргі уақытта діни экстремизм жастар арасында ерекше белсендікке ие. Ел ертеңі жас өрендерді дұрыс жолға түсіріп, жат ағымдардан аулақ ұстау үшін біршама шаралар атқарылуда. Дін мен дәстүр атты жаңа кітаптың шығарылуының да мақсаты сол. Биыл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфтиіміз Қазірет Ержан Қажы Малғажыұлы осы 2014 жылды дін мен дәстүр жыл деп жариялады. Бұл өте бір маңызды жыл болу керек. Жаңа кітаптың тұсаукесерін тамашалауға келген студенттердің арасында бұл рухани дүниенің пайда болуына үлес қосқан жандар да бар. Дін мен дәстүр оқулығында алғашқы болып жарық көрген қарағандылық Баян Құдайбергенованың мақаласы болды. Я бұл кітапқа мұсылмандық тәрбие жер бесікке дейін тақырыбында мақала жазған болатынмын. Сол мақаланы бүгінгі таңда осы кітаптан тамашалайын деген ойдамын. Ұйымдастырушылар жастарға дінді уағыздауға бағытталған шаралар тек аталған кітаптың тұсаукесерімен шектелмейтінін жеткізді. Айтуларынша, бұл бағытта өзге де жүйелі шараларды ұйымдастыру жоспарда бар. Талғат Қалиұлы, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Аймағымызға іссапармен төтенше жағдайлар министрлігінің кадрмен қамтамасыз ету департаментінің директоры Ержігіт Құлтаев келді. Осыған орай өткізілген конференцияда елбасының жолдаудағы айтылған өзекті мәселелер талқыланды. Аталмыш жиынға онлайн режимінде Жезқазған, Балқаш сияқты қалалардағы бөлімшелер де қатысты. Қарағанды еліміздегі үлкен облыс орталығы болғандықтан өңірімізде төтенше жағдайлар министрлігінің бірнеше бөлімшелері орналасқан. Іссапардың негізгі мақсаты да жолдаудағы аталып өткен мәселелерді мамандарға түсіндіріп, өңірдегі департаменттің атқарып жатқан істерімен танысу, жастарды, кадрларды біліктілікке, патриоттыққа тәрбиелеу де басты парыз болды. Бұнда біздің гарнизонымыз да ең үлкен мән беріледі. Қарағанды гарнизонының атап жатқан жұмыстары өте ерен ғайып. Алдан қатарлы біздің органымыз орналасқан осы жерде, бөлімшелеріміз, министрлікке тікелей бағынатын бөлімшелер бар осы бүгін, Аваскөмір деген сияқты.
Елбасы жолдауында айтылғандай, халықтың экономикалық әлеуметтік жағдайы мен жаңа технологияны игеру және басқа да әртүрлі мәселелер кадрлар мен қамту департаментінің басшысының баяндамасына өзек болды. Осынау дүниенің кетігіне бір кіріп шығып қаланып, өз елінің қауіпсіздігі мен өркендеп дамуына үлес қосу әрбір азаматтың міндеті, дейді кәсіптік мектептің басшысы Роберт Калимжанов. В первую очередь. Они потому что кто-то тушит, кто-то спасает. Негізгі жұмыстардың барлығы мәдениеттілікпен ұштасады. Адам тек жұмыс атқаратын робот емес қой. Біздің кадрлер өз кәсібінің мамандары және парасаттылығы мен адамгершіліктеріне сай болу қажет. Сондықтан да біз соған үндейміз. Кадрлардың заман талабына сай кейінгі технологияны жетік меңгерген жан-жақты білімді де білікті болып жетілуі елімізді дамытуға ерекше үлес қоспақ, дейді құтқарушылар. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламыздың орыс мектептерінде қазақ тілін үйрету, басқа ұлт өкілдерін мемлекеттік тілде сөйлету үшін көптеген шаралар ұйымдастырылды. Осындай шаралардың бірі Қарағандының бірінші гимназиясында өткізілді. Онда қазақ тілі мен әдебиетінің 10 күндігі өткізіліп, соңы үлкен концерттік бағдарламаға ұласты. Бүгінгі мерекелік кеште мектеп оқушылары өз өнерлерін көрсетіп бақты. Салтанатты шара барысында қазақтың танымал ақыны Ғалым Жайлыбайдың өлеңдері де оқылды. Ұрпақтар сабақтастығы деп аталған 10 күндікке Қарағанды журналистикасына қазақ тілінің дамуына сүбелі үлестерін қосқан Қойлыбай Асан мен Жәнібек Алимановтар шақырылған. Ендігі шаралардың көбі Наурыз мейрамының тойлануына байланысты болмақ. Біздің Қарағанды шаһарында осындай түрлі рухани жақсы кештерін өтіп жатуы жақсы құбылыс деп бағалаймыз. Биыл да мінекей көздеріңіз көріп отырғандай, мына бірінші гимназия негізінен орыс мектебі ғой. Орыс мектебі болса да осы үш ұрпақ сабақтастығы деген атпен шығармашылық кеші ұйымдастырып жатыр тамаша. Жаңа өздеріңіз көріп отырсыздар, орыс тілді балалар, орыс балалары қазақша жаңағы өлеңдер оқып, әндер айтып, мінекей осы біздің қазақ ұлтының мәдениетін, салтын, әдебиетін, тілін дәріптеп жатыр. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар үзілсе.